Сәлем достар, бұл видеода сіздерге VN программасында цветокоррекция жасауды көрсететін боламын. Бұл дегеніміз, яғни видеоны бояу. Және осы видеоның соңында сіздерге 35 лут пресетті беріп, және оны қалай пайдалану туралы сіздерге көрсететін боламын. Сол үшін осы видеоны соңына дейін көріңіздер. VN программасына кіреміз, кез келген проектті ашамыз, жоқ болса видеоларды қосып жаңа проектті бастаймыз. Неге мысалы осы кадрды бояп көрсейін, ол үшін видеоның үстіне бір рет басамыз, сосын астынан фильтры дегенді басамыз. Коррекция. Мінекей дәл осы экспозиция, контраст, солардың әрқайсымен осылай оңға солға жылжытып, өзімізге керекті түсті алатын боламыз. Мінекей насыщенность деген ол яғни түстің қанықтылығы. Сочность, температура бұл жерде жылулық немесе салқындық береді. Жылулық болған кезде мінекей сары. Көбінесе көп пресеттер байқасаңыздар осылай кішкене сарғыштау түстер болады. Дәл осылай сіз мына жақтағы инструменттерді пайдаланып өзіңіздің видеоңызды пайдаланатын боласыз. Және мына жерде бір кадрға қолданатын болсаңыз, бір птичканы басасыз астындағы. Ал егер барлық кадрде осындай свет болсын десеңіз, применить ко всем дегенді бассаңыз болады. Мен қазір енді пресет дегенді көрсетейін. VN программасының ішінде өзінің пресеттері болады. A1, A2 деген сияқты. Бұларды қолдансаңыз болады видеоңызға. Дәл осы мінекей применить ко всем дегенді баса отырып. Ал енді қазір сіздерге 35 лут пресет беремін деп айтқан болатын. Оны алу үшін осы видеоның астына ссылка болып қоямын. Менің телеграм каналымның ең жоғарғы жағында 35 мінекей free loots деп жазып тұр. Соны жаздырып аласыздар. Жаздырып болған соң үстіне бір рет басып просмотреть содержимое дегенді баспайсыз. Дәл осы жерден үстіге қарай стрелканы басып VN деген таңдайсыз. VN деген таңдаған соң готовый 35 лут барлығы успешно жаздырылды деген сөз. Және сіздерге осындай Zeki 39, Viri 37 деген сияқты осы луттар түсетін болады. Осыларды қолдана бересіз. Кез келген видеоны бір рет басып, фильтрға басып, астында шығатын болады. Осы луттарды кез келген видеоларыңызға пайдалансаңыз болады. Кез келген видеоның үстіне бір рет басып, фильтрді басып, мына жақта кез келген лутты қоятын боласыз. Және мына жақта интенсивность дегенді азайтып немесе көбейтуді ұмытпаңыздар. Кейбіреулерінде қатты қою қанық түс болып тұруы мүмкін, соны кішкене азайтып қойсаңыз, сол кезде әдемі көрінетін болады. Дәл осылай пресетті қоятын боласыз осы VN программасында. Достар, егер осы видео пайдалы болатын болса, лайк басуды және осы видеоны достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Ең бастысы арнама тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта Алла қаласа сіздердің сұраныстарыңыз бойынша тағы да осындай мобилографиядан сабақтар шығып отыратын болады. Келесі сабақтарда көріскенше.